Мен өзімді кешірдім. Мен өзімді кінәлауды толығымен өзімнен босаттым. Мен өткенімді өзімнен босатамын. Мен барлық өкпе-ренішті өзімнен босаттым. Мен өткеніме алғыс айтамын. Мен барлық жасағандарым үшін өзімді кешірдім. Мен барлық жүкті иығымнан түсіремін. Мен барлық ауыртпалықты өзімнен босатып жатырмын. Мен барлығын оңай босата аламын. Мен бұрынғы жасаған қателіктерім үшін өзімді кешіремін. Мен өзімді қуана-қуана кешірдім. Мен ата-анама алғыс айтамын. Мен барлығын кешірдім. Мен үшін кешіру өте оңай. Маған кешірген ұнайды. Мен кешірімді адаммын. Мен кешірген сайын жеңілдей түсемін. Мен бұрын мені ренжіткен адамдардың барлығын кешірдім. Қазір мен барлығын дұрыс жасаудамын. Мен өзгеруге шешім қабылдадым. Мен үшін өзгеру оңай. Менің өміріме оң өзгерістер келуде. Мен өзгерісті оңай қабылдап жатырмын. Маған өзгерген ұнайды. Кез келген өзгеріс мен үшін жақсы. Кез келген өзгеріс маған жақсылық әкелуде. Мен барлық жағымсыз әдеттерімнен оңай арыламын. Мен тек алдыға жылжып келемін. Менің алдыға жылжуым өзіме ұнауда. Мен алдыға оңай жылжи аламын. Кешіру – жарқын болашақтың бастамасы. Сол үшін де барлығын кешіріңіз, шын жүректен кешіріңіз.